мысық, қораз және түлкі ертегісі. Ертеде мысық пен қораз бірге тұрыпты. Мысық ағаш кесіп, астық жинайтын болыпты. Ал қораз үйді күзететін болыпты. Мысық шаруалармен кетер алдында қоразға айтатын: «Қу түлкіден абай бол. Тәтті әнін тыңдама, тып-тыныш үйде отыр, басыңды да шығарма» дейді. Қораз үйде қалар, мысық орманға кетеді. Түлкі келіп терезенің астына отырады. Тәтті дауысымен ән шырқайды: «Қораз, қораз, тыңдашы біраз. Алтын сенің айдарың, көрініп тұр айбарың. Терезеден бір қара, бұршақ берем мың дана». Мұндай мақтау сөздерді естімеген қораз шыдай алмай, көргісі келіп басын терезеден шығарып алады. Түлкі шап беріп қоразды ұстап алады. Орманға қарай қаша жөнеледі. Ал қораз бар дауысымен көмекке шақырады: «Кукареку, кукареку, түлкі мені ұрлап барады. Таудан асып қашады, өзеннен өтіп барады. Қалың орманда қаламын, қараңғыдан қорқамын» деп айқай салады. Мысық қораздың дауысын естіп, оны түлкіден құтқарып үйіне әкеледі. Келесі күні сенгіш қоразға қайтып ақыл айтады: «Қу түлкіден абай бол. Тәтті әнін тыңдама, тып-тыныш үйде отыр, басыңды да шығарма» дейді. Қораз үйде қалады, мысық орманға кетеді. Мысық үйден кеткенде түлкі терезенің астына отырады да тәтті дауысымен ән шырқайды: «Қораз, қораз, тыңдашы біраз. Алтын сенің айдарың, көрініп тұр айбарың. Терезеден бір қара, бұршақ берем мың дана». Қораз үндемей тыныш отырады. Түлкі қайта бастайды: «Көрші астық жинапты, бидайын шашып алыпты. Балалар теріп жейді, бірақ қоразға бермейді». Қораз терезеден басын шығарып алып: «Кім, кім бермейді? Неге бермейді?» деп айқай салады. Түлкі шап беріп қоразды қойнына салып орманға қаша жөнеледі. Ал қораз бар даусымен «Кукареку, кукареку» деп көмекке шақырады. Қу түлкі мені ұрлап барады. Таудан асып қашады, өзеннен өтіп барады. Қалың орманда қаламын, қараңғыдан қорқамын» деп айқай салады. Бұл кезде мысық тым алыста еді, қораздың даусын естімеді. Үйге қайтып келсе, қораз жоқ. Түлкінің ізімен барып, түлкінің інін тауып алады. «Мияу, мияу, иттер жүр, түлкінің інін аңдып жүр» деп ән шырқайды. Түлкі тұмсығын шығарып қарамақшы болады. Мысық түлкіні інінен суырып алып, қоразды қайтарады. Осыдан бастап қораз мысықтың тілін алатын болған екен.